Әскерилердің әрекеті тараздық ата-аналардың ашуын туғызды. Олар оқу орнына келіп, студенттерді әскери комиссариатқа күштеп әкетпек болған. Соның кесірінен емтихан өтпей қала жазда өткені мобильді топтан қорққан болашақ жауынгерлер қаша жөнелді. 500 студент бар мына жерде. Білімін 4 жыл әке-шешесі төледі ақшасын. Алсын дипломын. Не ол соншама? Бір дипломды алуға хақылар бар шығар. Осылайша әскерилер емтихан болып жатқан жеке медициналық колледждің алдын торуылдап отыр. Сөздерінше жас 18-ден асқан студенттермен түсіндірме жұмыстарын жүргізбек. Алайда ата-аналар бұған сенбеді, өйткені балаларын өтірік алдап әскерге күштеп алып кетуі мүмкін деп қорқады. Ашулы топ олармен әбден айқасты, бірақ мобильді топтың өкілдері тапжылмай отырып алды. Әскерилердің жүргенін байқаған шәкірттердің көбі колледж маңына жоламай жан-жақта жасырынып жүрді. Студенттердің толық қатыспауынан емтихан өтпей қала жаздады. Ал әскерилер балаларды алып кетуге толық құқымыз бар дейді. Өткені көктемгі әскерге шақырту науқаны жүріп жатқанын айтады. Проведение весенней призывной кампании. Облыс бойынша жоспар бекітілген, қазір жоспар 93% ғана орындалды. Бұл 1300 адам деген сөз. Әскер қатарына көктемде шақырылатындарды күзге қалдыруға болмайды. Емтихан тапсыру кезінде студенттерге ешкім кедергі келтірген жоқ. Сынақ тапсырып болғасын білім басқармасы, оқу орны басшылығының келісімімен студенттер бәрібір медициналық тексеруден өтуге келді.